Қаржы министрлігі республикалық бюджеттің тапшылығын алдағы жылдары тұрақты түрде төмендетпекші. Ол үшін үкімет құрылымдарының берілетін қаражаттар игеріліп, қарыздар қайтарылады. Мұны бүгін Сенаттың қаржы және бюджет комитетінің кеңейтілген отырысында қаржы вице-министрі Берік Шолпанқұлов айтты. Есеп комитетінің бағалауы бойынша сапасыз салықтық әрі кедендік әкімшілеудің салдарынан республикалық бюджет 6,5 миллиард теңге жоғалтқа. Вице-министрдің айтуынша квази-мемлекеттік сектордың сыртқы қарызы да бақылауға алынады. Осы орайда биылдан бастап мониторингті қаржы министрі жүзеге асырады. Вообще дебиторская задолженность 300 миллиардов тенге. Еліміздегі дебиторлық қарыз 300 миллиард тенгеге жетті. Мұның себебі көп жылдық келісімдерге байланысты. Соңғы уақытта аталған сомма 88 миллиардқа өсті. Айталық инвестициялар және даму министрлігі 71, қаржы министрлігі 31, ішкі істер министрлігі 70 миллиард тенге қарыз. Бұл берешектер көп жылдық жобаларды жүзеге асырған соң өтелетін болады.